Оңтүстік Корея мен АқШ-тың жыл сайынғы қорғаныс сипаттағы ортақ әскери жаттығулары басталды. 6 наурызға дейін созылатын бұл оқуға 10 мың Корея мен 5 мыңнан аса америкалық сарбаз қатыспақ. Солтүстік Корея бұл жаттығуларды өздерін жаулап алу, яғни басып кіру алдындағы дайындық деп отыр. Айта кетейік, өткен жылы ортақ жаттығуларына Вашингтон атом зымыран тасығыш пен бомбылаушы ұшақтарын жұмылдырылды. Соның кесірінен Пхеньян Корея түбегіндегі оңтүстік бөлігімен бітім келісімін бұзатын және ядролық қаруды қолдану арқылы жауынгерлік әрекеттерге көшетінін жария еткен.